Көшпелі ойрат мемлекеті 15-ші ғасырдың бас кезінде тарих сахнасына шықты. Жоңғардың алғашқы билеушілері Тоғын мен Есентайшылар Моғолстанның шығысын мекендейтін көшпелі ойрат тайпаларының басын қосып, бір орталыққа бағынған мемлекет құрды. Осылайша ойрат тайшылары Есенбұға мен Әбілқайыр хандардың басты дұшпандарына айналды. Осының айғағындай 1457 жылы Сығанақ маңайындағы көк кесене түбінде Әбілқайыр Шайбанидің өз темір тайшы бастаған ойрат қолынан жеңілуі ойраттардың шығыстағы елеулі күшке айналғанын көрсетті. Мен Оспан Қожа. Ұлы мәртебелі Шайбан шақтан хат әкелдім. Шабын шахыг аху гэж бүүг хэл. Зучин утам мэгдийн золбасаг ангуу байсан түүхгүй. Тыңда, ендігәрі Шайбан шахты менің алдымда ұлы деп айтатын болсаң, өз обалың өзіңе. Жолда туған жошының тұқымдары, Меркіптен туған шат емес пе өңшін? Шайбан шах жарты әлемді дәрігейіне келтірген хан. Бір соғыстағы сәтсіздік. Оның мәртебесін төмендетпек емес. Дөвәтші яқы жерсе бі? Төмендетпеген болса, онда неғып келіп тұрсың? Менің мәртебелі... Ханыма қандай сәлем айтасыз? Че, шабын шақыт ингіч келері. Біз Сегнақы үмсерін хейсігі көй. Тим болғыр перін атыд. Мұңғын өтілдер, ұрындарғы чудар, бас залу ақтудар татур түлгі өсті. Біз шабын шақығы Бәтсған ачтай бүйт сонсысын. Тәр ачыны мені керер зочылын өйтсі. Бұлай деп айтып бар. Бұдан бұлай шартты ол емес, мен қоям. Сығанақты қиратпағаным үшін, алтын күміс асыл тастармен салық төліп тұрсын. Оған қоса, шебер ұсталар мен жас қыздар жиып берсін. Және, Шайбан шах өзінің үш жасар немересін бізге аманатқа жіберсін. Сөз тәмәм. Омыр жасыңыз ұзақ болғай, тайшы. Ел арасы тыныш болсын.
Бар мысыз? Хан ием. Хан кеңесі келіп жатыр. Ана бүгінгі шарбаны болып жатыр. Өз темірмен не шештім? Өз темір дегеннен қайтпай отыр. Өйттің араны ашылып кеткен екен. Бір рет жеңген екен деп қырып барады ғой түгі. Не бұйырасыз? Мейлі. Әзір болсының дегені бола тұрсын. Ханием, бұған ертең халық не дейді? Не десе о десін. Хан сөзі халыққа жарлық. Көрінген би сұлтанның айдауына жүріп айтағына ерген шұбырынды қара тобыр ма? Түкіргенім бар халыққа. Ал анау елді жеріктірген сұлтандардың әуселесі хан кеңесі кеңесінде көреміз. Сен де сау сиырдың шапасы емессің. Өткен жолы Керей мен Жәнібектің құтылып кетуінде сен кінәлісің. Айыптымын, хан ием. Әттен ол екеуі қастандық болатынын күн ілгері сезіп қойды емес пе? Әйтпесе қақпан қапсыз еді. Олардың сарайда жансыз бар сияқты. Сарайда жансыз дейді? Иә, жансыз бар дейді. Кешіріңіз. Сарайға жансыз енгізіп шошқа тағала бүрсің бе сен сонда? Жансыздардың жанын жаһаннам ба жібермейсің бе? Ал әлгі дұшпанның ішіндегі біздің көз құлақтарымыз не бітіріп жүр? Анау Керей мен Жәнібектің әрісін аңдып ақпар беріп отырсын. Бар! Хоп! Сен екенсің ғой. Хан ием, ана жүгірмектердің не айтып жүрген естідіңіз бе? Жәнібектің баласы Шах Мұхаммедке аузына келгенін айтатын көрінеді. Естіген құлақта жаза жоқ. Не айтыпты? Бағана
Жәнібектің жекпегір ұлы Қасым Шах Мұхаммедке енді тақты орыс ханның тұқымы билейді. Көк орданы құлатып, ақ орданың ханы Керей болады депті. Шах Мұхаммедтің аузын ашырмапты. Шах Мұхаммедте қарақ болмаған шығар. Иә, қарап қалған жоқ. Өз құлағыммен естідім. Шах Мұхаммед келесі хан мен боламын деді. Қайдарды кісі құрлы көрер емес. Баланың аты бала. Қақпақ боламыз. Бала үлкендерден естігенін айтады. Шах Мұхаммедті тым қатты еркелетесіз. Жақсы көретін немереңіз ғой. Ол да соны біліп алған. Қайдарды адам қатарына санамайды. Есілдерді тақ үстінде. Тағы не айтарың бар? Хан ием, бұрын маған көңіл бөліп келіп тұрушы едіңіз. Соңғы уақытта Рәбияның отауынан шықпай қалдыңыз ғой. Сіз не? Рәбия мен Жәнібектің арасындағы өсекті жәжеттенді. Босанғымыға неге үйірсіңдер осы? Екеу бала кезде бір көстімес бе? Онда тұрған не бар? Самарқанның сайқалы әттен басыңызды айландырып апты. Байқа, қан ием, ертен күні өкініп жүрме. Айтпады деме. Хан на 31. Добавь гармонии в отношения. Отправьте свои имена на номер 3015 и получите балл совместимости и любовные смс-признания. Например, Серик плюс Мадина на 3015. А на шем со скидой гентозу зимала? О! Силах тарына рахмет, жандарым менің. Киндер Пингви. Бұл табиғи сүт, дәмді қара шоколад, бисквит, және қызықты оқиғалар. Қалайсың, досым? Бәрі жақсы. Шыда, түнде біз сені шығарып аламыз. Киндер Пингви. Дәмдінің бәрі балаларға. Мақсатыңа жету жолында демалатын бос уақыт тапшы болары сөзсіз. Мұндайда орай келген сәттерден қапы қалма. Ал таңертең бабында болу үшін мен жағдайды бақылауымда ұстаймын. Бас жазатын Morning Care. Іштің бе? Онда Morning Care іш. Су тасқынын көрдік, жер төлелердегі суды құрғаттық, майлы дақтарды кетірдік, бірақ бүгін біз жанған отты көрмедік. Міне от. Біз етті ашық отта дайындаймыз. Big King немесе Chicken Big King небәрі 900 теңгеге, тек Burger King-те.
Подходит ли тебе твоя вторая половинка по знаку зодиака? Отправь свой знак зодиака и знак своей второй половинки на 2084 и получай результат. Например, отправь Овен пробел Телец на 2084. Карт Нуар мен мерекелік көңіл күйдің сән салтанатын тарту етіңіз. Карт Нуар кофесі ең кереметін сыйла. Сколько ни работай, все не переделать. Как ни торопись, везде не успеть. Тревожные состояния снижают уровень магния в организме. Магний B6 помогает восстановить необходимый уровень магния, снять тревогу и раздражительность. Магний B6 в гармонии с собой. Санофи, Франция. Билайн, ну, вот он домиксен. Хавай, курасурсаныз, ол тура сондай болады. Өз ұтымды миксіңізді құрастырып, телевизиядан, мобильді байланыстан және ұшқыр үй интернетінен ләзат алыңыз. Бағасы не бәрі 3900 теңгеден басталады. Барыңды салсаң да макияжың мінсіз болмады ма? Сенің терің макияжға дайын болмады. Макияждың астынан жағатын Nivea Makeup Expert крем негізін қолданып көр. Жеңіл флюид текстурасы 1 минутта сіңеді. Енді терің мінсіз макияж жасауға, ал сен назарда болуға дайынсың. Nivea Makeup Expert мінсіз макияжыңның негізі. Йод тапшылығы Қазақстан тұрғындарының көпшілігіне таныс. Йодамаринді күнделікті қабылдау йод тапшылығының шаршағыштықтың, апатияның, жадын нашарлауының алдын алуы мүмкін. Йодамарин организмдегі йодтың қорын толықтыруға көмектеседі және организмге жағымды ықпал етеді. Йодамарин сіздің денсаулығыңызды қорғайды. Я так счастлив, я так рад. У меня есть ты. Хочу сказать благодарю и говорю мерси. Мерси – великолепные ассорти, удовольствие выбора из уникальной коллекции изысканного шоколада. Благодарю тебя, мерси, спасибо, что ты есть. Узнайте сладкую, а то и горьковатую правду. Проверьте свою любовь. Отправьте ваши имена со знаком «плюс» на 3015 и определите, насколько крепка ваша любовь. Например, Рустем плюс Камила на 3015. Уақытқа дейін жарты дүниені ашсам алақанымда жұмсам жұдырығымда ұстақ білем. Бұның құдіреті не дейді бөлесіңдер? Сары не дейді? Айтыңдар. Білмейсіңдер. Білмейсіңдер. Білмесеңдер ұғып алыңдар. Өлім. Я. Өлім. Менің қаруымның ең қақарлысы. Сол өлім. Кезінде бабам Шыңғысқан қайқы қылышын қаннан суырғанда әлемге өлім уын себу үшін суырған. Сол алмас қылыш Мауреннахр мен Мысырға дейінгі әлемді жаулап алсын, уысыңда мықтап ұста деп
мирас етілді маған. Кейін уақыты келгенде бұл қаруды сендерге аманат етем. Әстеріңде болсын. Адамның бойында аяушылық деген текке керек жоқ бір сезім бар. Екеуін айтарым, сол аяушылық сезімден ада болыңдар. Істеп жатқандарың қараш. Адамды айуан құрлы көрер емес. Шетінен мал ұсатып саудалап жатыр. Алаш баласы мұндай сұмдықты көреді деп кім ойлаған? Алла, суға дейін сатып жатыр. Бүйте берсе Құдайдың ауасында саудалар. Айтпаңыз. Көшпелі жұрттың бұған да бой үйрене бастапты. Сарт бала бастады деген осы. Құдай сақтасын. Бүгін баса да тұрмасай. Қырдың еркін өміріне не жетсі? Бүгін хан кеңесінде қойраттар мен бейбіт бітім мәселесі қаралмақшы дейді ғой. Шайбан шақ жолы не деп құбылар екен. Бара көрерміз. Содан бері алыс жақын туыстарым қашан шалыс басады деп менің әр қадамымда кірпік қақпай аңдып бағып отыр. Солардың ішіндегі ең әбжелі, ең қауіптісі анау жүрген түздің қос жолбарысы Жәнібек пен Керей. Ал сендердің жауларың солардан туған қос күшіқ қасыммен бұрындық болмақ. Әртебелі қан ем, барлық ұрубасылар тек сен алды. Қан кеңесі өзіңізді күтіп отыр. Сұлтандар, сіздерді қан кеңесіне кіргізбесін деген пәрметісті. Енді тек арнай рұқсатпен ғана кіретін боласыздар. Аталарымыз салған ақсарайға кіре алмау деген не сұмдық? Жеткен жеріміз осы болса, жетіскен екеміз. Бұл қорлыққа төзуге болмайды. Жүр Жәнібек, кеттік. Әкел.
Немереңіз аманатқа жүргелі жатыр. Батаңызды беріңіз. Жаратқан. Қолынымдан. Теріде айрата не жаздым саған. Жат қолында сүйегін жасетін болнау. Жәз, жетер. Жаманын бастама. Айта, аманаттан аман келсін деп, ақсар бас шалып, ақшал тілейік. Түренің қай боласа, аманатта жүрмі бі. Тірі көлсе, жан алжан. Өлсе, қаны сұрауқсыз. Дүниеде тоғыз ғымалақтың ойыны секілді. Бірде ұтыласың, бірде ұтасың. Есінде болсын. Өмірде әр нәрсенің сұрауы бар. Малдың да, жанның да. Әр қадамыңды ойланып бас. Енді күшенім. Махаббат, махаббат, жоқ, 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 жоқ. Біздің заманымызда да интернет толды. Шаншар Алдараспан. Жақында, айыры жүрінді сен. 31-ші арнада.
По субботам девочки готовят сырники, а сметана «Президент», изготовленная по простому рецепту, это самое главное. Густая, нежная, аппетитная, изумительно сливочная. Такая вкусная, Дарье хочется съесть ее просто так. Сметана «Президент». Смотри на жизнь с аппетитом. Грибок ногтя и грибок кожи создают проблему. Крем «Экзодерил» помогает при лечении грибка, зуда и воспаления. Раствор «Экзодерил» проникает глубоко в ноготь и благодаря широкому спектру действия помогает при лечении большинства видов грибка. «Экзодерил» при лечении большинства видов грибка ногтей и кожи. Изжога может нарушить ваши планы в самый неподходящий момент. Три активных компонента новой формы «Маолокс Плюс» помогают устранить изжогу, сдутие, боль в области желудка и защитить слизистую желудка. Маалокс Плюс. Все идет по плану. Санофи, Франция. Көктем сыйлайтын нәзіктікті сезініңіз. Жақындарыңызға махаббат сыйлаңыз. Және сыйлықтарды қабыл алыңыз. Жаңа Nestlé шоколадымен. Нәзік кокос салмасы вафлимен. Сүтті және ақ шоколадта. Көктем нәзіктік сыйлайтын кез. Nestlé. Жаңа Avon True брендін ұсынамыз. Кірпікке арналған ұзындық және нәрлендіру жаңа сүрмесі. Асыл арган және кокос майымен кірпіктерді күннен күнге ұзартып нәрлендіреді. Avon True. Сен сұлулықпен жарқырайсың. Сізге суық тисе, Ринзаны қабылдаңыз. Ринза суық тию және тұмау симптомдарын жеңілдетуге және күнделікті өмірге оралуға көмектеседі. Ринза. Суық тию және тұмау симптомдарына қарсы. У них есть паспорт. Да! Им здесь хорошо! У всех коров на фермах Foodmaster есть паспорт здоровья. Нам важно сохранить все самое лучшее в молоке. Присоединяйтесь. Посетите видеоэкскурсии на фермы и заводы. Foodmaster. Лучшее в молоке. Армысыз Асан ата? Армысыздар. Бар бол балам. Төрлетіңіз. Қасым, балаларды алып сыртқа шық. Хан кеңесіне бізді кіргізбеді. Иә. Шайбаншах бізді тіпті адам құрлы көрмейді. Өз темірменен жайсыз бітім күшінде қалыпты. Солай баппа. Опасыз Шайбаншах. Ойраттармен келісіп ап, ойына келген істеп жатыр де. Салықшылары халықты қанға ұқсатып, зар жылатуда. Жастарды қойша көгіндіп, ойратқа айдап әкетіп жатыр. Бұл ойратқа ойыншық болып отыра береміз бе жоқ әлде? Бір амалын табамыз ба? Соғысайық демекпіз. Тағы да бейбіт қалықты қарап аламыз ғой. Тығырықтан шығудың басқа да жол бар. Ал Шайбаншақтың көзін жойдық дейік. Сосын қайтпекпіз. Тағы да ойратпен соғысамыз. Мен бұдан басқа жол көріп тұрғаным жоқ. Мен көріп тұрмын. Шайбан шақтан бір жол атаргемізді сөгіп, қазақ шығып бітейік. Ұлы даланың құшағы кең. Иә, баяғыда көшпелі жұрт озбыр әміршілерден зәбір көрсе, солай істейді. Сонда қалай? Көшеміз демексіздер ме?
Егер жұрт ермесе қайтпек күсі? Көшкеру ол қиын емес. Көш бастар ерін болса. Ол жағынан қам жеме Жәнібек. Артыңда еркіндік аңсаған елің тұрғанын ұмытпа. Солар ерет. Сондықтан бізге жақтас ру басылардың басын қосып, шағын құпия кеңес құруымыз керек. Ақсақалдар не дейді екен? Білейік. Жәнібек. Қасқыр аяр обасыларды түгелдей. Ордаға жина. Ендеше солай істейік. Ежелден ұлы дала төсінде еркін жосыған құландай асау өт. Шайван шақтың өз темірмен масқара бітімге келуі дешті қыпшақ халқының наразылығын тудырды. Наразы жұрт Керей Жәнібек төңірегіне топтасты. Бастарын бәйгеге тіккен Керей мен Жәнібек қазақ құрылтайын шақырып ел ағалары мен құпия кеңес құрды. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ağayın. Hayrattin'in beyi bitimge gelgenimizde yestim jatkandılar sizler. Бүткен бітімі бар болсын. Шайван шақтың мұнысы ойратпен болған. Ойранда шейіт кеткен. Боздақтарымыздың әруағын қорлау ғой. Қалықтың қанын ішетін бітім ғой бұл. Шайван шақтың үміт күткен ұлы Шахбудақ кешегі ойратпен соғыста опат болды.
Muhammed деген 3 жасар немересін шырылдатып ойратқа аманатқа беріп жіберді. Өз баласы мен немересін аямаған зұлым Шайбан шақтан енді не үміт, не қайыр? Шайбан шақтың қиянаты шегіне жетті. Қанағатсыздан хан болса қанамаған ел қоймас. Шайбан шақтың нысапсыздығына бәрібір тойын болмайды. Ендешемің асқанға бір тосқан. Шайбан шақ пен ат кекілін кессейік. Шу бойына. Моғолстанға қарай көшейік. Атаның сай, атың сай. Көшсең шуға жетерсің. Бірақ ол жақта бізді қайбір нағашымыз күтіп отыр. Шайбан шақтан құтыламыз деп өз төмірге тұтылмаймыз ба? Ойраттың аран аузына өзіміз барып түспейміз бе? Осы жағын не ойламайсыңдар? Моғолстан ханы Есенбұға бізден көмек күтуде. Ал ойратпен болған шайқасқа келетін болсақ, одан жеңілген біз емес, жеңілген Шайбан шақ. Егер Шайбан шақ біздің сөзімізге құлақ асқанда, дәл мұндай масқара жеңіліске ұшырамас еді. Сондықтан ойраттан үркетін ештеңе жоқ. Оларды бұрын да жеңгеміз. Әлі де талай жеңе береміз. Ел басына күн туда қайын. Енді аянатын ештеңе қалған жоқ. Шайбан шақтың шашпауын көтерем деп, ойраттан болған ұрыста мына отырған Жәнібек өндірдей ұлынан айырылды. Мен болсам сол Шайбан шақтың қасқой қастығынан арыстаяқ жолынан айырылдым. Жалғызыңнан айырылғаннан жаман не бар? Елдің жағдайы болса мынау күн сайын ауырлап бара жатқан. Мұндай аласапыранда бағаңды білген ерге басыңды бер. Керей мен Жәнібек жөн айтады. Шайбан шақтай қаскөй залымға арқамыздан найза лақтыртпай, бетегеді белді бетпе бет, семсер сермескенге не жетсін. Аман болсақ, ол күнге де жетерміз. Ал бүгін Шайбан шақпен ат кекілін кессемін деген жұрт бізбен шуға қарай бет түзейді. Ал сығанақты қимайтындар болса, қалсын ері көздеріңізде. Ешкімге зорлық жоқ. Алдымыз тұман, артымыз күмән ағайын. Қаржал тайғақ кешуде бізді небір мехнаттар күтіп тұр. Бірақ не көрмеген жұртпыз. Заманында алаш жұрты Шыңғыс қаған, Әмір Темірдің алтын айбатты туын көтеріп, соңына аламан ба берді. Оларға ат тұяғы жетер жердің барлығын жаулап берді. Енді міне кеңдік алып, ақ ордамыздың туын желбіретер сәт туда қайын. Шайбан шақтың езгісінен құтылам, жаңа орданың жаршысы болам дегендер, теріңдер мына ұлы көшкі. Маңға айғының қамалын бір тәуекел ұзады. Ендіше нар тәуекел ағай. Байқаңдар, соңыздан шайбандар қуып жетіп шаңызды қақпасын. Босқа қырылып жүрмейік. Қанай би дұрыс айтады. Моғолстанда ешкім бізді құшақ жайып қарсы алмасы анық. Басыңа іс түскенде, басыңғысы келетіндер бар жерден табылады. Сондықтан ұлы көшті Жетісуға аман есен жеткізуіміз керек. Ұзақ жолда түйенің қомын, аттың жалын алдырмай, ағайынға сорлығымызды көрсетпеуіміз керек. Аламанымыз айдарлы, көшіміз жайдарлы болса ғана сыйлымыз. Ал жүдеу көшкі жау қожа. Ағайын,
Kaperleriniz de bolsun. Toptası uçkan torgayga Tırımtay da batalmaydı. Жәнібек дұрыс айтады. Шырағым Жәнібек, атаң орыс ханның ұшқыр ойы, алғырлығы саған даритын шығар деп жорамалдаушы ем. Адаспаған екем. Шайбан шақтан іргеңді алысқа салам дегеніңді іштей құптасам да, жұртыңды шу бойына шұбыртам дегеніңе онша келіспедім. Енді байқап отырсам, ол жерде бөтен жер емес ағай. Өзіміздің ағайындар албан суан дулат, шапырашты жалайыр жайлаған жерлер. Басымызға әлдеғандай іс түссе, аруақ деп атқа қондарына кәміл сенем. Олай болса, ру басы ақсақалдар өз шешімін айтсын. Бұл көштің бидасын ұстамағаны арғынға ар емес пе? Алаш қайда болса, арғын сонда. Көшеміз. Найман да бұл көшке қосылады. Бізде Керей мен Уақ киелі көшке ереміз деп шештік. Шешім осы. Бұл шешімге Қоңырат елі түгел қосылады. Қаңлы да бұл көштен қалмайды. Бастаңдар көшті. Алшындардың ағалар мен жаны бір. Бұл көшке біз береміз. Олай болса, Алла жар болып, бір өзі қолдасын. Аллаху акбар. Келіңдер. Қонағыңды осылай қарсы алып жүрмең. Қағынан жерген құландай, мына жатсың, не жатсың?
Siz de beni sökkeli geldiniz mi? Urskan'dan ne payda? Urskan'dan örgönümüz tırılsa, buna karajer kaysık götüredi o. Şayşılık pa otağız? Bir ısıtı bastıp saldık. Allah'ım varsın. Köşetin bolduk. Kalay köşetin bolduk. Kayda? Mağolistan'a. Şayban şahtan bir jol atı ergemizde aulaq salmaqpız. Bul bär bir tübimizge jetpey koymaydı. En bastısı, halk bizi koldap otur. Olar da Şayban şahtan abden ığır bolıp bitti. Senin şokparın jalgız ağ jolğa gana tiygen jok. İyisi kazak alaşka ur deydi koblandı. Osılay bop kaldı. Söz gerem dep maskara bolduk. Öy. Jänibek pen Kerekede sın sätte kömek kolumdı sozmadım. Kandı kol kılmıskere atandım. Kara basıp ak jol ağamdı öldürdüm. Endi tirölük bop jatkanım mınau. Mının soñu ne bolarına sizdin közüñiz jete me? Ne bolar nes? Onsız da tolğaq jetip bitkeniz. Arjan körüştarımız. Aytpağım bul emes edi. Eğer köşetin bolsaq Aqqoz apamdan bir jıl ayrılam koy. Alşaq Muhammed pen qasım tuğan böle bir-birine ata jau bolmaq. Sonu nege oylamadın sotağas? Al sen eğer köşpesek özüñniñ jesir balardıñ jetim bolatın nege oylamaysıñ? Şayban şahtıñ aldında bir gana aybımız var. Biz jauımız. Jäne bul jaulık Şah Muhammed pen Kasım'da da aynalıp ötpek emes. Al ol ekeuü peşenesine jazılganın köredi. Biz bul adamga bararda alaşta oyladık. Kasım men Şah Muhammed demes. Это не просто стакан шоколадно-молочного напитка Nesquik. Это искра, вдохновение, новые открытия и большие мечты. Ведь правильный старт поможет добиться многого. Напиток Nesquik с комплексом OptiStart дополняет пользу молока витаминами, минеральными веществами и уверенностью в своих безграничных возможностях. Навстречу большим возможностям. Чистки зубов недостаточно. Щетка чистит только зубы, а на языке и деснах остаются бактерии. Попробуйте Listerine Total Care. Он уменьшает образование налета и убивает бактерии, помогает предотвратить кариес и проблемы с деснами, освежает дыхание. Listerine Total Care 6 в 1. Максимальное действие во всей полости рта. Акешим, сенің жүрегің қалай болып жүр өзі? Дәрігердің ұсыныстарын толық орындап жүрсің бе? Сол баяғы дене шынықтыру. Диета бәрі ойдағыдай. Дәрігердің сөзіне бағыну керек, себебі жүрек саған тосын сыйлар жасамайды. Аспирин кардионы күнделікті пайдалану сізді инфаркт пен инсульттерден қорғайды. Ал арнайы қабықшасы асқазандағы жағымсыз әсерлерді азайтады. Аспирин кардиоинфаркт және инсульттердің алдын алу үшін. Байыр. Бақыттымын, ризамын, жанымдасың сен. Алғысымды білдіретін сөзім саған мерси. Мерси, алғыс айтамын саған. Мерси, аса дәмді шоколадтар қорынан таңдау ләзәті. Мерси, сенің болғаныңа рахмет. Ах,
Ready.kz ыды шуатын машина сатып алатын кез келгенін түсінген Асхат пен Жанардың ойына бірінші келген оса. Өйткені Каспи.кз-де үздік бағадағы тауардың түрі көп. Бас қалсаңыз болды. Дайын. Каспи.кз-дегі магазин. Сатып алуда осы жерден бастаңыз. Мен үшін бастысы бұл тұрақты түс және шаш қамқорлығы. Европадағы нөмір бірінші шашқа арналған бояудан жаңалық. Палет тамаша түс үшін енді күтім беретін маскамен. Менің таңдауым палет ұсынған қанық түс. Бұрын соңды болмаған күтіммен. 30 реңк. Палет тұрақты крем бояуынан жаңалық. Шварцкоп. Кәсіби мамандар тәжірибесі. Сіздің шашыңыз үшін. Впереди большой праздник. Да урисы. Придет много гостей. Аташки, татешки, братишки, соседи. Мы должны быть везде. Всем понятно. Ходит. Что? Доместос. 100% гигиена. Позаботьтесь о здоровье своих родных и близких на Наурыз. Макаронға арналған магги мен ас дайындаған кезде зерігуге уақыт жоқ. Саңырау құлақ пен тауық етін қуырамыз, және хош иісті композицияны құрайтын ақжелкен, сарымсақ, татымды дәмдеуіштерді қосамыз. Енді сүт, не деген нәзік тұздық. Магги жалықтырат макаронға қарсы жаңа өнім. Макаронға арналған магги кілегей ірімшік тұздығындағы тауық еті және саңырау құлақ. Билайн бағаны тоқтатып, екі есе көп интернетті еркіндікке шығарды. 31 мамырға дейін жаңа бәрі тарифтеріне қосылып, екі есе көп жылдамдығы жоғары 4G интернет алыңыз. Бала тыныштығы, ана тыныштығы. Эспумизан Эл. Балаларға арналған тамшылар. Германияда жасалған. Ищешь проверенный дезодорант против пятен? Попробуй Невея. Черное остается черным, а белое белым. Невидимая защита. Номер один в мире против пятен. От Невея. Я апельсинчик, сочный витаминчик. Я яблочко зеленое, солнцем напоенное. Много фруктов есть во мне. Я вкусней в кивикране. Қашанғы шайбан шақтың сойылын соғып қол шоқ бар болмақсын. Есіңіз жиятын сәт жетті. Елдің бетіне қалай қарайым. Өткенде Ақжол бидің басында болдым. Әр уағынан кешірім сұрадым. Сол жерде әкес қотан жырауды жолықтырып, аяғына жығылды. Шапсаңыз, міне бас деп, қылышымды ұсынып едім. Сонда жырау. Әй қобыланды, батыран қал. Еркөдек. Сен өлтірген мен олым қайтып тірілмейді дегенде жерге кіріп кете жаздадым. Ел басына күн туса керегерсің. Қазақтың туы көтерілгелі жатыр. Жасыл ұстың байрағын қаныңмен жумаймын деді. Енді қайтты Масан ата. Ей батырмай. Батырмай. Шаханбике. Қол астында халықты талауға беріп қойып қарап отырсам, менің төр өлігім қайсы? Атам орысқаның аруағы кешіреме. Енді бірген елдің біргесін бүтіндеу, тозған елді қайта топтау керей ағам екеміздің ойынымызда. Жұртқа жаңа қоныс табуымыз керек. Сабрет. Сен көші оңға қам жаса. Жақсы. Дегеніңіз болсын. Үйді шығып бірейін. Фамилия кім? Періште деп.
Бәріміз де күнәһармыз. Нәміз таудан үлкен, тастан қатты. Кімісін тосып тұрма тозақ от. Жалынып жалбарынсақ бір Аллаға, күнәміз жеңілдеуге болмақ үміт. Жан азабынан арылғын келсе, жарату үшін ажал бар. Жа келген шаруамды айтайын. Керей мен Жәнібек, Қос Сұлтан, елді соңынан ертіп, Жетісу жеріне қоныс тепкіші. Қанымен қарасы тең, кедейімен байы тең, бейбіт өмір бастаймыз дейді. Есің барда еліңді тап, айтпағы мос еті. Осы айтқанымда жақсылап ойланарсың. Қош. Алейкум ассалам. Әңгімелесуге басқа жер табылмады ма? Жүріңіз, ыңғайлы жерге барып сөйлесейік. Жерде бізді тірі жан байқамайды. Бізді оңаша қалдыр. Тәуірімсің ақ қозы. Шүкір. Жатырмын әйтер. Мұна. Шахар мен үшін қалай емес мола тәрізді. Тынысым тарыла береді. Арқаным, салқын самалының сай. Сызды қаланым, тас қабырғасы мен. Күлімсі ауасы, ақыры түбіме жетіп тұнды. Бір-бірімізге баяғыдан тілелес адамдармыз қанай. Сондықтан бұл істі тек саған ғана сеніп тапсырылам. Естіп жатқан шығарсың. Хан мен сұлтандардың арасы ұшығып барады. Өзіңді хан жағында деп ойлаймын. Солай ма? Әрине, әрине. Сен өйтіп түңіле берме. Әлі тәуір боп кетесің. Бәрінен бұрын Шақ Мұхаммадқа керексің. Шақ бұда қайтыс болғалы өзі бетімен кетіп бара жатқан сияқты.
Kilişi tak yesini terbiye gerek koy. Hayda tak. Ol eli bala koy. Senin oğlun kaydar tırganda oğan ne jorık? Ye. Kay pendenin degeni bop jatır. Хан сені жақсы біледі. Султандармен қырғиға бақ болған мен. Өзіңе деген пейлі түзу. Иә, оны білемін ғой. Білсең былай. Қандай жағдай болса да султандарды көзіңнен таса қылма. Әрине, жаның қылышында тұрады. Бірақ сенің бұл жақсылығыңды хан ием ұмытпайды. Екеумізге қайткен күнде де балаларымыздың амандығы керек. Айналамыз толы аңдыған жау. Байқамасақ болмайды. Мен не істей алам? Не істей алам деген несі? Ең әуелі Рәбиядан сақтан. Балаларға пәле бір келсе, сол жүзі қарадан келеді. Рабиан балаларда несі бар? Бар. Керей мен Жәнібектің есілдерді сығанақта алу. Егер олар мақсатына... Онда күніміз қараң. Рабиан оған қатысығаншы. Рабия іштен шыққан жау. Бұл тезек мұлқа қой. Мұнда қайдан жүр? Күйлі қуатты мысыз? Қалай? Бұл менің ең сенімді адамым. Ел мұны мұлқау деп ойлайды. Жұртты өзіне солай сендіріп қойған. Бұдан былай сенің маңайыңда жүретін болады. Ең маңызды хабар ошарларды осыған жеткізесің. Тоқта! Ары-арай не істеу керектігін өзім айтып отыратын болам. Алла риза болсын. Мұқтам. Жәнібек пен әмпе-жәмпе екенін білмеуші ме? Екеуі кішкентайына бірге өсті емес пе? Ода тұрған не бар? Басында мен де солай ойлағамын. Бақсам баққа. Кешегі аңға шыққандағы оның қылықтарын естімеген шығарсың. Нағыздың өз екен. Рабия, өзіңізде ханым. Елдің өсегіне қалатындай,
Басынан екін туыпты. Ақ қозым айналайын. Марқұм шақ бұдақ. Менің ұлым, сенің күйеуің. Өтірік айтсам, аруағына шет болайын. Сөзіме сен. Бір шешімге кел. Екеуіңіз Рәбияны. Елдің өсегіне неге ересіз? Рәбия ондайға бармайды. Жүз қараға шаң жуытпайсың ғой тіпті. Мен сені түсіндім. Бірақ сен мені түсінбедің. Жі. Аман бол. Әй, Оспан қожа, осы бұйрықтарыңды бұл жұтпай орында. Ұқтың ба? Күлі дүние, аштам алақанымда, жұмсам жұдырғымда. Сатқындарды өлтіріңдер. Жоқ, Ұлы хан Шақ Мұхаммед аяушылық дегенді атымен білмейді. Шабыңдар. Қалғандарында түгел өлтірінді. Өңшен тобыр. Бәріңе өлім. Бәріңе өлім. Шақ Мұхаммед. Кіммен сөйлесіп отырсың? Сәлем, сәлем, достар. Әдеттегідей нысана күнделігі сіздермен бүгін бірге болатын дәнші, яғни дәнекер. Және де джоги, яғни жазира. Ауай, жарас. Құрметті телекөрермендер, әдеттегідей 31-ші телеарнада нысана әзілдер топтамасы сіздер үшін. Көреміз. Мен сіздерді ойлап тұрған шығарсыздар, мына Нұрбол неге жалғыз шықты деп. Мен сіздерге түсіндіріп айтайын. Менің жалғыз шыққан себебім, мен қазір бір әншілерді хабарлайын деп отырмын да. Ана әншілерінің қазы мағаншы бар ғой, түрі де ұнаватқан жоқ, айтып атқан әндері де ұнаватқан жоқ бар ғой. Олардың айтып атқан әндерінен біздің ауылдағы ешектің дауыса демесек, негізі бар ғой. Сонда да сіздердің алдарыңызға мені қинап қабарла деген соң шығып тұрған жайым, сонымен қарсы алыңыздар, алдарыңызда нысана бой стоба. Қарсы алыңыздар. Не демекші? Не демекші? Не демекші? Сендер өз концертке келдің бі? Төбелеске келдің бі өз?
Sırıstarın kıyın kıyın da. Zalp endi koş kepsizler, birden sırakka köşeyik, vaxtı sözbay. Zalp, sizlerden endi top boğan ekin başçı bolu kürge. Başçılarınız kim? Bizden aramızda başçı degen jok. Biz bärimiz tengiz. Bärimiz bir deyimiz, durspa jigitten. Soğan karaganda başçılar siz au deyme? Ya. Дұрыс, дұрыс. Жарайды, онда бірден келе сұрағымызға көшейік. Жалпы топ болған екен жаңа айтқандай аты бар, дұрыс па? Топтың аты бар. Жалпы осы нысана бойс деген атты кім ойлап тапты? Короче, біз басында топ болып құрылғаннан кейін ат ойластырдық қой. Иә, иә. Соны үйтіп бит, короче, нысана арт деп қоямыз деп ойладық қой. Сөйтсек Музарт бар екен ғой. Ана ше, нысана квартеті деп қояйын деп ек, жігіттер квартеті деген бар екен ғой. Сосын ойландырды, нысана шу деп қоямыз деп. Так. Кешу бар екен ғой. Болды болмағаннан кейін ойладық, давай нысана Хасан деп қоямыз деп. Оказывается, нысана Нұрмұқасан бар екен ғой. Иә. Сөйтіп та ары ойланып, бері ойланып, нысана Жүнісбеков деп қоямыз деп ойладық қой. Сөйтсе? Сөйтсек, Асқар Жүнісбеков деген топ бар екен ғой, бір адамнан тұратын. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Жарайды, онда келесі сұрағымызға тағы да. Сөйтіп жаңағы нысана бойс деп жарас айтты ғой, нысана бойс болсын. Соны ана бойс бойс деген яғни жігіттер дегенді білдіреді ғой, иә? Жоқ, ана бойс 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 деген өлең тыңдап отырғанбыз. А, содан кейін ба? Иә, дұрыс. Жалпы енді сіздердің топ болып құрылғандарыңызға қанша жыл болды? Былай көп болған жоқ былай. Енді мысалға деп атқаның ғой. Тай-тай бас келіп атқан топпыз ғой біз. 3 ай, 4 ай мысалға. 15 жыл болды ма? Аа. 16, 16, 16. Асылды көрсейік, 15 жыл болды. Сонда қайсысы 16 ма, 15 па? 15 жыл. Енді тәй-тәй басып келе жатыр екенсіздер, онда разговор жоқ онда. Жалпы енді өздеріңіз енді, жалпы өнер адам болғаннан кейін табыс көзі концерттен, я болмаса тойдан түседі. Жалпы сіздер тойға шығасыздар ма? Ой, әрине қазір бауыр, тойсыз қазір болмайды. Любой артист, кез келген артист тойда жүреді, дұрыс па? Бізде де той, күнде той, күнде заказ, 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 бос уақытымыз жоқ. Официантпыз ғой. Да? Иә. Дұрыс. Ал жалпы енді орындап жүрген әндеріңізді сіздердің кім жазады? Енді короче да біздің топтағы ән, әннің сөзі, әннің музыкасы мына мен. Мен айтайын ұрлығы бәрі. Да? Ұрлаймыз бәрін. Дұрыс, дұрыс. Ал жалпы енді бүгін концертке қонақ кәде ретінде қандай өлең алып келдіңіздер? Мына 8 наурыз халықаралық әйелдер мерекесіне орай жігіттер деген ән алып келдік. Сонымен қарсы алыңыздар, алдарыңызда нысана бойс тобы. Ой, бәрекелді. Ал мен онда бастайын. Бір күні көшеде келемін жалғыз өзім. Әйелім болса да қыздарда екі көзім. Бір қызды көрдім жаным, бұрымды ұзын шаш, қиылған қара қас, фигурасы қошын мәдемі. Айналдым әнім, айналдым сенім, айналдым жаным сенсің ерке. Деудемін келем дегенің сонда қайда. Айналдым әнім, айналдым сенім, айналдым жаным сенсің ерке. Сенсің жүрегім, сен деп жүремін, сені сүйемін. Ой, бәрекелді. Ресторанға бар бір мартини ал, ішіп басып қалдым. Қонақ үйден бір ақ шықты. Таңертең тұрдым, жаяулап зорға шет. Салыпты бастым да, әйелім ашты да, айқайға басты кеп, қайда жүрсің алқаша басты. Айналдым әнім, айналдым сенім, айналдым жаным сенсің ерке. Келерде дедім, елеңдеудемін, келем дегенім сонда қайда. Жаным сенсің ерке, сенсің жүрек.
sen geldin de. Sen ayılağın nesiler yok bunda. Dostlar men birge oturduk. İçtik yedik karoche opırdık. Sol balalık şahtı yes kaldık. Ananak nanak sert kız kaldık. Biri külüp biri jıladı. Biri mas bop dayıp kuladı. Sodan bärimiz kafede turduk. Midagon dip 100 gram urduk. Zakuska da tek kalbasa. Aykandarı mümkün dalbasa. Tost aytıp küldük ən aytıp. Birile kuldık biz şaşadık. Sodan bärimiz dağladı. Негізі сөздің шыны керек, осы жердегі залда отырған бір 98% десек те болады. Енді осы Нұрбол үшін келіп отырсыздар, иә? Осы бәрі жақсы көреді осыны, иә. Қалған 2% ол біздің туысқандарымыз, мамаларымыз сондайлар. Кен жалтының ортаға шыққан себебі мына өзі. Мына бағаналы бір айтып отырмыз ғой, өз балалық шаққа саяхат жасап кішкене балалық шақты еске алып, мен де сол өзім кішкене бір балалық шағымда қысқа ғана ретінде айтып өтсем деп едім. Мен де жаңағы бір айтып отырмыз, бала біз қазіргі жас балдарда барлығы бар. Біздің кезде өзі жейтін нәрсе де бір сотқы нәрсе болмады ғой, өзі как раз бір біз бала болып жүрген кезде бір ана бір ақша ауысып быт-шыт болып жатқан кездер еді ғой жаңағы. Өзіміз үйде бір қорамыз, бес баламыз. Әкем інілерінің балдары бар, 10 біз, папа мамамыз жұмыс істейді. Бір күн сол 10 шақтымыз үйде жүріп, обед ішу проблема, не істейміз, не істейміз деп бір 3-4 жұмыртқаның басын құрап, енді пиязбен далаға газ жоқ ол кезде жаңағы. Ошаққа енді қуырып жатыр едік. Бір көршіміз бар еді, тамақтың иісі шықса біз үйден шықпайтын. Адам нервін ойнады. Сол кіріп келеді, енді шай ішейін деп айтсақ. Сонымен ойбай жұмыртқаны столдың астына тық, столдың астына тық деді де, столдың астына тығып жібердік. Сөйтіп жаңа көкөніс кіріп келді, оған шай беріп жатырмыз, шай мен нанды соғып отырмыз енді, тойып қалайын деп қалдық енді. Сонымен көкем айтам, мен көке, сен жолда бала шағаңыз деп кетті, жеңшеміз деп жатыр ау, барсаңыз сен деп зорға үйтіп үйтіп шығарып сап, есіктіктен кеткенше жабылдау дегеннен кейін бар. Ей, апсаңдаршы жаңағы жұмыртқаны жеп алайық деп, столдың астын көшеріп жұмыртқаны алып жейін десек, жұмыртқаны мысық жеп жатыр ғой. Ой, жазған оны білгенде бағанағы көкеммен таластырмас жеп алу керек еді деген ой болды ғой жаңағы. Мысалға қазіргі жастарда қыздарға жаңағы хат жазып жіберу, сүйем, өлем деу деген оңай ғой, сообщениемен, WhatsApp-пен жібере салады мысалға да. Біздің кезде болмады ғой. Біз қыздармен танысу бізде проблема болды. Ауылда жүресің кішкене ары бер. Сонымен бір ыстық информация келеді. Ойбай, пәленшенің үйіне құдашасы кепті деген. Болды ғой, бүкіл ауылдың жігіттері соның есік алдында жүреді ғой. Не деген ысқырықтар, шапалақтар бүкіл өнерін көрсетіп. Ертесіне ары бері жүрсең өзі тағы да бір хабар келеді. Құдаша шомылуға кепті деген. Ой, жанын қоясың ба? Шомылуға апармайтын заттарды апарасың ғой. Мачалка, зубной щетка, зубной паста деген сияқтыларды апарып. Бастан құдашамнан дейді, тізеден келетін кезде суда шомылып жүреді. Неңді көрсетесің оған? Түрің мынау, фигураң мынау. Сонымен енді сол тізеден келетін суға басыңмен қадаласың ғой жерде. Сол 20 метр судың астына шықпай басың лайын жуып аласың сол жерде. Сонымен суды жігіттермен сөз, әй, су қойып ешер мен оншонша ұйымдастырайық деп. Сол кезде қазіргі қыздарда мысалға шашқа жағатын кішкене мұз, лақ деген нәрселерді жалтырып алатын. Ол кезде ондай жоқ тұғын ғой. Жылы суға құмшекер жақсылап араластырасың, шашты әдемілеп тұрғыздырып қатырасың. Бүкіл ауылдың шыбыны сенің басында жүреді ғой көздерде мысалға. Мысалға біздің балалық шақ енді сіздер үшін онша қызық емес болса да мен үшін өте қызық тұғын. Ал менің қазіргі нысанада өтіп жатқан өмірім одан да тамаша. Мә, жарас, кеше ұят болды ғой. Не болды? Кеше тойда жүрдім ғой мен. Так? Сөйтіп байқаусызда бір құдашаның аяғын басып кетсем бола ма? Байқаусызда ғой енді. Сөйтіп? Ана қыз, қаланың қызы ау деймін, келіп ұрысып, орысшалап, нахал, идиот, под ноги смотри деп кетсе бола ма? Әрекер, тура сенің жағдайың сияқты бүгінде менің басымнан өтті сондай жағдай. Не болып қалды? Осы ғимаратқа келе жатып автобустың ішінде бір қыздың аяғын басып кеттім ғой мен. Так.
Сүйттім де, қарындас, кешіріңізші, аяңызды басып кеттім десем, ана қыз не дейді десе маған? Не дейді? Ой, бассаңыз, баса беріңіз, ауылда талай сиыр басып жүрген аяқ қой дейді маған. Ауылдыңыз болды ғой. Ауылдыңыз. Смыть или не смыть? Вот в чем вопрос. Последнее желание будет? Можете летать как птичка и визжать как девчонка. Что? Смывайся! Смотри! Готовый завтрак Несквик. Навстречу большим возможностям. Качество Несквик. Приданое невесты. Двухкомнатная квартира. Стиральная машинка. Автомобиль с паркингом. Телевизор. И три коробки семечек от Мартина. Мы еще подумаем. Семечки от Мартина. Всегда высокое качество. Хорошая невеста, отберем. Встречайте новинку. Молотый кофе Якобс Монарх. Больше аромагии. Сила притягательного аромата Якобс Монарх рождается из отборных кофейных зерен. Якобс Монарх. Аромагия сближает. Кулинарная капсула. Простому уна. Нагас Ерхикпо. Ты так очаровательна сегодня. И я приготовил для тебя что-то особенное. Попробуй новый Даниссимо воздушный. Тающий во рту йогуртный мусс и отборная спелая клубника. Удовольствие, созданное для тебя. Новый Даниссимо воздушный. Я исполняю твои желания. Трансера. Английский препарат для мужчин. Пробуждает желание. Увеличивает мужскую силу. Повышает тестостерон. Трансера. Чтобы инструмент работал. Пусть Наурыз будет счастливым, а подарки доступными. Порадуйте себя и своих близких. Только в Сулпак. Невероятное предложение. Стиральная машина Samsung EcoBubble с загрузкой на 6,5 кг по суперцене 164 990 тенге. Плюс подарок. Наурыз Кутты Болсон. Сулпак. Обходитесь без лишних трат. Почувствуйте нежность, которую вам дарит весна. Дарите любовь и получайте подарки вместе с новым шоколадом Nestle. Нежная кокосовая начинка с вафлей в молочном и белом шоколаде. Весна. Время дарить нежность. Nestle. На ринге достается не только мне, но и моим волосам. Поэтому я выбираю новый Head & Shoulders Man Ultra. Его мощная формула с активными компонентами устраняет до 100% перхоти, придавая волосам силу в любых испытаниях. Шампунь номер один в мире. Coca-Cola. Оқсат болса мен өнерде жүрген бала шағам шақырсам. Дәлекер, Бәди, Жарас, Нұрбол, Абай. Бәргенде, рахмет, Абназырға. Шыны керек, біз сіздің енді өнердегі бала шағаңызбыз ғой. Ол дұрыс, бірақ уақыт өтіп қалыпты. Біраз уақыт.